Адалдық алаңы арнайы мониторингтік топ жұмысы өз жемісін беруде. Облыстағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы стратегияның іске асырылуына республикалық арнайы мониторингтік топтың жетекшісі Айгүл Соловьева кеңінен тоқталды. Ол бірқатар мекемелерді аралап, өңірлік коммуникациялар қызметінің ақпарат алаңындағы баспасөз мәслихатына қатысты. Өткен жылы арнайы мониторингтік топ жұмысы үшін нәтижелі болды. Облыс бойынша 131 мемлекеттік және квазимемлекеттік кәсіпорындарға мониторингтік тексерулер жүргізілген. Әлеуметтік желілер арқылы сыбайлас жемқорлықтың жолын кесуге арналған жұмыстар атқарылып жатыр. Жемқорлық қылмыстары көп саналатын денсаулық сақтау саласына тексеру жиі өткізіліп бақылауға алынған. Проведено 9 встреч с коллективом государственных учреждений. Біздің департамент тарапынан бірнеше мәрте түсінік жұмыстары жүргізілді. Мониторингтік топ мүшелерде бірнеше мәрте рейдтік шаралар ұйымдастырып, қорытындысы бақта жарияланды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылдар одан әрі жалғасын табатын болады. Баспасөз мәслихатында адалдық алаң жобасының жүйелі жүзеге асуы мен сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл бағытындағы атқарылған жұмыстар әңгіме болды. Қоғамда сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру, құқық бұзушылықтарды анықтау, алдын алу және зерттеу туралы республикалық мониторинг топтың жетекшісі Айгүл Соловьева түсінік берді. Тесно взаимодействует с общественностью. Біз Батыс Қазақстан облысына сапарымыз барысында бір қатар өзекті мәселемен қатар Жайық өзенінің жағасында ағаштарды жаппай кесуге байланысты және мониторингтік топ мүшелерінің мәртебесі мен жемқорлыққа қарсы стратегияны іске асыру алгоритмін талқыладық. Өзге де түйінді мәселелердің шешу жолдарын бірлесіп қарайтын боламыз. Мониторингтік топтың облысымызға сапарының негізгі түйіні ақпараттық түсіндіру, тұрмыстық жемқорлықты жою және сыбайлас жемқорлыққа қарсы мүлдем төзбеушілік қағидаттарын қалыптастыру. Айгүл Соловьева мониторингтік топтың жұмысын жаңа форматта қоғамдық бақылау туралы Қазақстан Республикасы заңының жобасы туралы баяндады. Лұқпан Елеу, Рүстем Ишанов, Дастан Оразбаев, Ақжайық телеарнасы.